Астық қорын құру, биотехнологияларды тиімді дамыту, ауыл шаруашылығын ілгерілету. Осындай бастамаларды көтерген Қазақстан жаһандық азық-түлік проблемасын шешуде өзіндік үлесін қосып келеді. Осы мақсатта құрылған азық-түлік жөніндегі ислам ұйымы қазіргі таңда нақты қандай жобаларды қолға алған және олар расымен де жаһандық проблеманы шеше ала ма? Осы тақырыпты сала маманымен талқылаймыз. Армысыздар эфирде эксклюзив бағдарламасы және мен Қайырды Жайлыбекұлы. Хамид Опиаларею, азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымы бас директорының орынбасары. 1977 жылы Мысыр астанасы Каирдің Әли Ажар университетін тәмамдады. Шет тілі мен әдебиеті мамандығы бойынша білім алған. Халықаралық құқық пен дипломатияның магистрі. Еңбек жолын Нигерияда елшіліктің кеңсе қызметкерінен бастаған. Сыртқы істер министрлігінде Нигерияның Ливан мемлекетіндегі елшілігінде жұмыс істеді. Чад-Ливия шекара шиеленісінің құқықтық негіздері атты мақаласы үшін марапатталған. Ағылшын, араб, француз, түрік тілдерін меңгерген. Елші мырза, армысыз, әуелі алтын уақытыңызды бөліп сұхбат беруге келіскеніңізге алғыс айтамын. Бүгінгі хабарымыздың кезекті шығарылымы азық-түлік қауіпсіздігіне арналып отыр. Бәрімізге белгілі, Джидда қаласында 29 тамызда азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымы бас ассамблеясының екінші саммиті өтті. Сол саммитте қандай мәселелер қаралды? Мен де сізге алғысымды білдірем. Мен осы бағдарламаға қатысып отырғаныма қуанып отырмын. Шын мәнісінде Джидда қаласында өткен азық-түлік жөніндегі ислам ұйымы отырысының нәтижесінде аса маңызды шешімдерге қол жеткіздік. Мұны тарихи шешімдер десек те болады. Яғни Джидда басқосуында көптеген маңызды құжаттар қабылданды. Оның ішінде біздің ұйымның әсіресе Сауд Арабиясы басқаратын атқару кеңесінің құрамы сайланды. Сонымен қатар ерекше атап өтетін жайт осы халықаралық бірлестіктің жаңа басшысы тағайындалды. Жетекші ретінде Қазақстанның азаматы, белгілі қаржыгер, әйгілі экономист, ислам қаржыландыру ісінің тысқаққан маманы Ерлан Әлімжанұлы Байдәулет бас директор болып сайланды. Сонымен бірге Джидда қаласында өткен алқалы жиында ұйымның және жалпы ислам қоғамдастығы елдерінің азық-түлік қауіпсіздігін нығайтуды, аталған секторды күшейтіп, ілгерілетуді көздейтін бірнеше аса маңызды жобалар мен бағдарламалар қабылданды. Нақтыласам, азық-түлік қауіпсіздігі бойынша ислам ұйымының астық қорын құру көзделіп отыр. Осы халықаралық құрылымға мүше елдердегі ірі азық-түлік өндірушілердің исламдық қауымдастығын құру жоспарда бар. Жиын барысында стратегиялық маңызға ие деп саналатын тауарлардың резервтерін жасау туралы шешімдер мақұлданды. Біздің ұйымның ұйғарымы бойынша халықаралық талаптарға сәйкес стратегиялық тауарлардың тізімінің құрамына 4 тағамның дақылдары кіреді. Олар бидай, күріш, тары және пальма майы. Осы басқосудағы тағы да айтып өтетін маңызды шешімдердің бірі ол азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымына мүше елдердің тауарлық өндірістегі қорларын және статистикалық барлық деректерді қамтитын мәліметтердің IT платформасын құру туралы шешім қабылданды. Біздің ұйымға 34 мемлекет кіргенімен Джиддағы жиналысқа ислам ынтымақтастығы ұйымына мүше 56 елдің барлығы қатысты. Бұл нені білдіреді? Бұл аталған азық-түлік қауіпсіздігі тақырыбының барлық исі мұсылман елдері үшін өте маңызды екенін көрсетеді. Сондай-ақ менің білуімше, осы отырысты алқалы жиында халықаралық зекет, садақа қорлары, сондай исламдық қаржыландыру бойынша да мәселелер қозғалды. Осы құралдарды қалай іске асырасыздар, қалай пайдаланасыздар? Шүкран жазилан, табан таламун ан сұрағыңызға көп рахмет. Шын мәнісінде ислам ынтымақтастық ұйымының ислам даму банкі деген маңызды аса ірі қаржы институты бар. Халықаралық банк біздің азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымы құрылғанға дейін пайда болғанын айта кету керек. Қаржы институтының шеңберінде жұмыс істейтін ислам елдерінің ынтымақтастығы деген даму қоры бар. Аталған қордың капиталы шамамен 12 миллиард долларды құрайды. Үлкен қаржының басым бөлігі мұсылман елдеріндегі ауыл шаруашылығын қолдауға, кіші және орта бизнесті дамытуға, жастарды жұмыспен қамту мәселелерін шешуге бағытталған. Қазіргі таңда ислам мемлекеттерінде елдеріндегі еңбекке қабілетті жастардың саны шамамен 50%-дан асып отыр. Сондықтан ислам ынтымақтастық ұйымы шеңберінде жұмыс істейтін ислам даму банкісінің және штаб-пәтері Қазақстан астанасы Нұр-Сұлтан қаласында орналасқан азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымының мақсаттары ортақ десек
десек, артық айтқандық болмас. Яғни басты мақсаттары өзінің қорларында жиналған қаражатқа ғана байланып отырған жоқ. Сонымен қатар дәстүрлі әсіресе исламдық қаржы тетіктерін, қаржыландыру құралдарын, мысалға мурабаха, мудараба, басқа да ондаған түрлі әдісті қолдану арқылы жалпы мұсылман әлеміндегі азық-түлік қауіпсіздігін нығайтуды көздейді. Көрдіңіз бе? Біздің ұйымның да басты мақсаты осымен үндес. Қызметімізді жоғарыда айтылған тақырыптармен шектелмейді. Бұдан бөлек, ұйымға мүше елдердегі жеке секторды қолдауға бағытталған ілкімді жобаларымыз да бар. Соның бірі ретінде исламдық қауымдастықты құру ісін айтуға болады. Ал бұл өз кезегінде мұсылман мемлекеттеріндегі ірі азық-түлік өндіруші компаниялардың басын біріктіруді көздейді. Осы бағыттағы жұмыстарды алға жылжыту исламдық қаржыландыру тетіктерінсіз елестету мүмкін емес. Мұнымен қоса біздің ұйым Қазақстандағы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен де ынтымақтасуды жөн көреді. Өйткені іскерлердің мүддесіне жұмыс істейтін үлкен мекеменің де мақсатына исламдық қаржыландыру тетіктері институттарының мүмкіншіліктерін пайдалануда жатады. Жаһанда тағы бір маңызды мәселе бар. Айталық, егістік алқаптарының дәнді дақылдарды жинау кезінде өте үлкен шығындарға жол беріледі. Жалпы көптеген елдерде өсіп шыққан астықты жинағаннан кейінгі шығындардың көлемі миллиардтаған доллар болып есептеледі. Міне біздің ұйымның мақсаты сол шығындардың жолын азайту. Бұл үшін де алдағы жоспарға қойылған шараларды қаржыландыру үшін де әрине исламдық қаржыландырудың мүмкіншіліктері аса пайдалы әрі тиімді. Жалпы мұндай ұйым құру идеясы қайдан туындады? Азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымын құру идеясы әуелі Қазақстанда дүниеге келді. Өткенге бір көз жүгіртсек, 2011 жылы Қазақстан астанасында өткен ислам ынтымақтастығы ұйымының сыртқы істер министрлерінің кеңесінде сөз сөйлеген елбасы, Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ислам қауымдастығын осындай ұйымды құруға шақырды. Ол кезде Қазақстан басшысы мұсылман әлемінде орын алып отырған кедейшілік, жұмыссыздық, аштық, азық-түлік тапшылығы сияқты өзекті әлеуметтік мәселелерді шешу жолдарын ойлай отырып, осындай ұсынысты алға тартты. Сондай-ақ Қазақстан бастамасы әлемдегі ең үлкен қоғамдастық болып саналатын оңтүстік бағытындағы елдер бірлестігін алға жылжыту мақсатында жасалды. Оның белді мүшесі болып саналатын 56 мемлекет кіретін, әсіресе ислам ынтымақтастық ұйымының азық-түлік қауіпсіздігін реттеуге арналған пікірлерінен туған ойлар еді. Айта кететін жағдай, ислам ынтымақтастық ұйымы дөңгеленген дүниедегі халық санының 25% құрап отырғанымен осы елдердің шығаратын жалпы ішкі өнімнің көлемі 10% аспайды. Яғни елбасы осы тәріздес өзекті де өткір әлеуметтік мәселелерді назарға алған болатын. 2012 жылы осы пікірді одан әрі ілгерілету мақсатында Джибутида біздің ұйымға тиесілі жарғының алғашқы нұсқасы талқыланды. Нәтижесінде ол қабылданды. Одан кейінгі өткен бірнеше отырыстарда ислам ынтымақтастық ұйымына мүше елдердің сарапшылары осы құжатты әзірлей келе 2013 жылы Конакриде ақыры бұл құжат қабылданды. Оған сол кезде 12 мемлекет қол қойды. Бүгінде біздің ұйымға 34 мемлекет мүше. 12 ел ұйымының жарғысын ратификациялап, парламент арқылы мақұлданды. Айта кететін тағы бір тұсы бар. Азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымын қаржылай қолдауда Қазақстан мемлекетінің билігінің, Қазақстан үкіметінің сіңірген еңбегі және тегізген үлесі зор. Өйткені құрылымның хатшылығы елордасы Нұрсұлтан қаласында орналасқан. Ұйымға алғашқы кезден бастап осы күнге дейінде қаржы жағынан жәрдем көрсетіп келе жатқан бұл Қазақстан тарабы болып саналады. Қазіргі таңда азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі исламдық ұйымы ислам ынтымақтастық бірлестігінің Түркиядағы Ыстамбұлда, Мароккодағы Касабланкада, Пәкістандағы Карачи қаласында және басқа өңірлерде орналасқан аса маңызды үлкен институттармен тығыз ынтымақтастық орнатты. Бүгінде олармен қоян-қолтық жұмыс істеп, біздің ұйымды алға жылжытуына үлкен септігін тигізіп отыр. Осымен біздің бағдарламамыз аяқталып қалды. Елші мырза, сізге тағы да алғыс айтамын. Уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге, сүбелі сұхбатыңыз үшін алғыс білдіремін. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, бүгінгі бағдарламада біз азық-түлік қауіпсіздігі туралы сөз еттік. Осы тақырып аясында менің сұрақтарыма жауап берген нигериялық дипломат, ислам ынтымақтастығы ұйымы бас хатшысының экономикалық мәселелер жөніндегі орынбасары елші Хамид Апелоуру. Тағы да алғыс айтамын. Сіздің жұрт деп жұмылып істеген жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Менің әзірге айтарым осы, жақсылықта жолығайық.